Хапте давамда халқымыз бәхір хәм табиаттың ояну тұмсалы. Шығысқа тән жаңа жылдың басануы болған Наурыз айямын көтеріңкі рухта хәм үлген шарлық менен белгеді. Еліміз жасару хәм жаңалану, мерім шәпәт пасылы сыпатында хүрметлей туғын. Бірлескен мүлетлер шөлкемі тәріптен халқаралық байрам деп тән алынған Наурыздың рухи тұрмысымыздағы орны үлкен. Халқымыздың көп әсірлік игілікті қадыриятларын, оның арзу ниетлерін өзінде жәмлеген. Бұл құтлы байрам мемлекетімізде жасап атырған түрлі мүлет һәм халықларға тиісілі барлық отандасларымыз үшін ұлыма халықлық байрам айланды. Республикамыздың аймақларында Наурыз сейілдері елеге шекем дауам етіп атыр. Қарақалпақстан ауыл қожалығы һәм агротехнологиялар институтында Наурыз сейілдері дауам етіп атыр. 3,5 мыңға жақын жаслар білім алып отырған жоғары оқу орнында бүгінгі күнде ауыл қожалығы бойынша маманқан егелерді даярлауда жақсы нәтижелерге ерісілмекте. Байрам көргізбелерінде міне осындай жетіскенліктер де сәулеленіп, әрбір факультет оқытушылары менен студент жаслары білім дәрігайындағы ұнамлы өзгерістерді мақтанышпенен тілге алып атыр. Агробиология һәм өсімліктерді қорғау факультеті, өсімліктерді қорғау һәм карантині кафедрасы студенттеріміз. Біздер Наурыз байрамына жүді үлкен таярлық көрдік. Көплеген аспап үскенелер, мүлі кейімлер менен келдік, мүлі тағамлар таярладық. Біздер Наурыз байрамын мүлілігімізді жақсы сақлап қалу үшін, һәм келешек әулетімізға жақсы жеткеріп беруіміз үшін өткеріп атырмыз. Байрам ляжына Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басылығы Даутбай Құрбаниязов қатынасып, жәмәтті тынышлықты жырлаушы, жасару һәм жаңалануды басылап беруші Наурыз байрамы менен құтлықлады. Атап өтілгенінде 2022-2023 оқу жылынан институтта жаңадан 6 бакалавр тәлім бағдары һәм 6 магистратура қанегелігі бойынша кадрлар даярлау системасы жолға қойылды. Қабылдау квотасы өткен оқу жылына салыстырғанда 39% артты. Сондай-ақ Вьетнам мемлекеттік ауыл қожалығы университеті менен біргелікте салгершілік бағдарында қоспа факультет шөлкемлестіру бойынша бірге сілесу меморандумына қол қойылып, жақын күндерде факультеттің ашылуы режелестірілмекте. Студент жасларға сапалы білім беруде жаңа басқышқа шығу бағдарында тынымсыз ізленіп отырған институттың профессоры оқытушылары һәм ауыл қожалығында жеті қанеге болып жетілісу арқылы елімізде азық-ауқат қауіпсіздігін дәмелеуге үлес қосу ниеті менен тәлім алып отырған студент жаслар жәмәттегі ауызбіршіліктің үлгісін көрсетіп, Наурыз сейілін көтеріңкі рухта белгіледі. Табиат уйғонган кабы инсонларнинг қалбида ҳам яхши кайфият, байрам шукуҳи жўш урмоқда. Ҳозир Қарақалпақстон қишлоқ хўжалиги ва агротехнологиялар институтида Наврӯз айёми шадёналари, Наврӯз сайли давом этмоқда. Бу сайл, бу байрам жуда ҳам қадимий халқимизнинг миллий қадриятлари ҳисобланади. Айнан мана шу қадриятларни талаба ёшларимизга, умуман мамлакатимиздаги ёшлар қалбига сингдириш биз устоз ва мураббийларнинг, катта ёшлар отахон ва онахонларнинг изгу ниятлари ҳисобланади. Айнан мана шу изгу ниятларни амалга ошириш учун бу ерда бугун ҳамма ҳамжиҳатлик билан байрам тантаналарини нишонламоқда. Бу сиримди кунга ашиб Байрам ляжы институттың қабілетлі қыз жігітлерінің атқаруындағы бәхәрді, Наурызды, елімізді жырлаушы қосықлар, һәм мүлі ойынлар менен дауам етті. Сахналық көрініслерде болса мүлі мирасларымыз өз сәулеленуін тапты.